Беруниде гош хэм гош өнімлерін қайта ислеуші кархана іске түсті. Этибарлы тарепы бұл жас істерменнің жұмысы болып, бүгінгі күнде ол хәрбір тұтынушы ең сапалы өнімге мұнасып деген принципте іс алып бармақта. Республикамызда колбаса өнімлерін ислеп шығарушы карханалар санаулы. Бұл тарауда жұмыс алып барып атырған ислермелерімізге ішкі базарда тәмелеу менен бір қатарда айрым қоңсылас елдер базарына да бәсексіз кіріп бар мүмкіншілігін береді. Бүгінгі күнде ислермелер үшін жүда көп шырайатлар менен имканиятлар жаратылып атырған бір пайтта Беруни районы тұрғылары үшін сапалы, арзан, гөш һәм гөш өнімлерін ислеп шығару жолға қойылды. Ұлыма көлемі 1 миллиард 800 миллион сомды құрайтұғын кіші карханада жас ислермен Сухраб Курбани Язып өзінен тысқары және 4 жасты жұмыслы етті. Ашылу салтанатында қатынасқан жергілікті әкімлік басшылары менен жасы үлкен нұранилер бұндай өндіріс орлары район экономикасы ұшында пайдалы екерлігін айтып, ісплерменнің жұмысына әуметледі. Кархананы еледе кеңейтуді ниет еткенмен, басылануында қиыншылық болуы мүмкін. Ахметлісі өзімнің бизнесіме емен. Имканиятлар бар екен, оннан өнімлі пайдалануымыз керек, деді сәубетімізде жас ісплермен. Ислеп шығару системасында санитария қағдаларына әмел етілуі, қолланудағы әрбір өнімнің сапасы жоғары болуы үшін белгіленген талап һәм қағидалар бар. Іс басламастан алдын бұны терең үйреніп шыққан Сухраб, гөш һәм гөш өнімлерін қайта ислеуші заманауи технологияларды Япония, Германия қоспа карханасынан бұйыртпа бойынша алып келген. Жаңа жыл қарсаңында жақсы ниетпенен халық дастырханына өзінің өнімлерін ұсынуды режелестіргені халық үшін таңлау мүмкіншілігінде кеңейтті.